Сәлеметсіздер ме, оқырмандар? Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Әңгіменің жалғасы. Қолында пәпкісі бар, басында шәпкісі бар деп апасы айтпақша жүріп болатын ең болмағанда. Сонымен көп етікті кездеспей, күн етіктіні менсінбей жылдар зымырап жатты ғой. Әлі де өте берер. Осылай жүре берсе жылдардың бір жылында, күндердің бір күнінде өмір де таусылар. Жалғыздан жалғыз ана дүниеге аттана барады. Басқалар өмірін жалғастырып өсіп өніп жатар. Алғашында іштері өртене жылаған бауырлары қырқын, жылым берген соң ақ ұмыта бастар. Тек шәкірттері қана бастары қосылғанда еске алып отырар. Өмір бойы бір бағытпен жүріп келе жатыр. Анасы кішкентайынан қыз деген жырбаңдап күле бермеуі керек. Қыз деген үйден орынсыз шықпауы керек. Қыз деген әркімге еріп орынсыз ойын сауық қумауы керек. Сабағына бар, үйге кел, басқа да шаруаң болмасын. Деп қақсап өсірді. Сол шектеулерден әлі шыға алмай келеді емес пе? Қолы босаса болды жата қалып, ұйықтайтын. Қатал ағалары мен анасының күзетінде жүретін оны қатарластары көңіл көтерсе орталарына қоспайтын. Әрі тұрар жеңешесі мұғалім болған соң бас қосуларын бұдан естіп қалып директорға жеткізет деп қорқатын. Жалғыз құрбысы Шәрбанкүлдің өзі не істеп жүргендерінің бірін айтса, бірін айтпайтын. Ешкіммен араласпай, қолы боста ұйқысын қандыратын бұл енжер болмай, кім енжар болсын. Бойы ортадан төмен болған соң ет алуға бейім. Кішкентайынан ет жеңді болды. Тек мейірімге толы жанары ғана адамға жылы шырап қарап, назар аудартатын. Сол жанарының өзі кейде маңайына енжар қарайтын. Осы енжарлық, жуастық қадамын кері жүргізіп, тірлігін кері тарттырып келеді. Соның өзін бүгін түсініп, бүгін мойындап отырғандай. Жатақхананың темір төсегіне салынған төсеніштің әр жерге түйірпектелген мақтасы жамбасына батқанына қарамай, ағыл тегіл жылап жатыр. Мағынасыз өміріне қайғырып, есіл өтіп бара жатқан жастық шағын жоқтады. Ақын Тұрсынжан Шапай айтқандай армансыз жатып қайғырып, армансыз жатып жылады. Дүйсенбі күні сабақтан соң тәлімгерлерді Қаскелең қаласындағы үлгілі мектепке алып баратын болды. Бәрін баяғы шәкірт кездеріндегідей автобусқа салып алып жүрді. Нұрғали әдеттегідей жетекші. Әр қайсысын түгендеп, анау қайда, мынау кірді ме, деп сұрастырып, жандағы қыз тізім бойынша түгендеп жатыр. Нұрғали көліктен шығып түскендерінде Мәрзияның қолынан ұстап шығарып, және мінгізіп жүрді. Қыз қанша ыңғайсызданып тартыншақтаса да, Мәрзия, кел қарындасым. Мәрзияш, әкел қолыңды, деп қояр емес. Түскі ас кезінде де жанына отырып алып, ұтысына көкөніс салып беріп, ыстық тамағына қол жалғап қызмет жасауды ұмытпады. Бұрын соңды ер азаматтан мұндай айрықша ықылас көрмеген қыздың көңілі алабұртып, ерекше бір күйге бөленіп жүрді. Тіпті осы ықыласты іштей ұнатып, әлденені күтіп жүргендей. Түс ауа қайтар жолда Нұрғали жанына келіп отырып алды. Жол бойы таңертеңгідей жұртты еріп отырмай, үнсіз болды. Мәрзия болса да өздігінен жақ ашпайды. Екеуі де жым-жырт, томпи ойнағандай. Тек анда-санда ой шұқырда көліктің секіргенінен тізелері мен иықтары түйісіп қала береді. Жатақхананың алдына келіп автобустан түсіп жатқанда Нұрғали, Мәрзия, сен киіміңді ауыстырып шықшы, саған қаланы таныстырып қайтайын, деді. Әншейіне нәрсеге де үндемей келісетін қыз, ой, ағай, бұл менің туған жерім ғой, сонау Ақтаудан келген сізге мен таныстыруым керек қой, деп қалған. Солай ма? Тіпті керемет. Ендеше сен баста, ағаң ілессін, деп қуанып кетті жігіт. Мәрзия көп күттірмей, шалбарланып, жеңіл кеудешесін сыртынан жамыла есік алдына шыққанда Нұрғали да тықыршып тұр еді. Өмірінде желпейтін қыз бүгін басқа біреуге айналып кеткендей, аяқ-қолы жерге тимей еркекке ілесе жөнелді. Екеуі алдымен арқан жолмен Алматы алақандағыдай көрінетін көк төбенің басына шықты. Біраз тамашалаған соң қызарып батқан күннің сәулесі мен Медеу шатқалының бауырындағы ұлттық мейрамхананың жазғы бағында ауқаттанды. Нұрғали қыздың жанына жақын отырып қолынан ұстап өз өмірінен сыр шертті. Еркек құшағында отырып көрмеген Мәрзияның еркек лебінен бас айналып, денесі қызып, әңгімесінің бірін ұқса, бірін ұқпайды. Мәрзияш, айналайын, адам өз тағдырының кілтіне ие болатын жанды көргенде алыстан таниды деген рас шығар. Мен сені көргеннен өмірімнің ендігі белгі сенде болатынын жүрегім сезді, деп жігіт шын өтірігі белгісіз жан сырын ашты. Мені неге осы күнге дейін салт басты, сабау қамшылы жүр деме. Мен де жігіт болып желігіп 20-ға толмай жатып үйленгем. Жас шаңырағыммен жағаласып жүріп институт оқып алдым.
Алғашқы жылдары баламыз болмағанға бәлендей назар аудармадық. Екеумізде студент болған соң іштей қолбайлау болмады деп қуанған да шығармыз. Өзімізше бәрі жоспармен келе жатқандай болды. Оқуды бітіріп екеуміз бір мектепке қызметке тұрдық. Жас отбасы деп бірден пәтер берді. Енді сол шаңырақты думанға бөлейтін бала керегін сонда барып түсіндік деп бір терең күрсініп алды. Оның ішінен шыққан жалыннан мәрзия иесін жиғандай болды. Сонда балаларыңыз жоқ па деді. Иә, 20 жылдан асты қосылғанымызға бір перзент сүйе алмай жүрміз. Ажырасып кетейін дегенді ойлағанмен көңіл тартатындай адам кездескен емес саған дейін. Сені көрдім де көңілім бұзылды. Ешкімге мындай ынтық болған емеспін. Сен менің тағдырым шығарсың деп құшағына тартып қысып ерінен сүйді. Мәрзия армансыз қайғырып, армансыз жылаған түннен бері жұбаныштың ертеңі үшін бір бала туып ал дегені көңілінен кетер емес. Шайтан азғырып жүргенде мына кісіді кездесіп кеткенін қарашы. Не айтса да жанына жағып құшағына кіріп бара жатқанын қарашы. Бұрын ұжымдағы әртістер мен бас қосуларды ғана қызыл шараптан ауыз тиетін. Бүгін Нұрғалидің құйған коньягын түкте қарсылық танытпай алып отырды. Мейрамханадағы отырыс етектегі мейманхананың бір кісілік бөлмесінде жалғасты. Нұрғали күндіз әзірлеп кеткен бөлмеге жарым түнде қызды алып келді. Бойында жігіттің буы мен коньяктың қызуы бар, кәр қыз дәл бүгін түн еркектен ештеңесін аямайтындай күйде. Алғашында оның ешбір қарсылықсыз шешініп жатқанын көріп Нұрғалидің өзі іш тартып қалды. Дегенмен еркек аты бар емес пе, шешінген судан тайынбас. Мәрзияш, жаным, сен әлі қыз екеніңді неге айтпадың деп риза болған еркек түннің бір уағында өртеніп жатқан қызды қайта бауырына тартты. Мәрзия жалғыз өзі төсегінде аунақшып жатып, шаршап барып көзі ілінетін түнді жек көретін. Түнді де біреу түндейді, қара түнек деп тілдейді, бірақ түннің ішінде ләззат барын білмейді деп ақындар бекер айтпаса керек. Бүгін сол қара түнектен ләззат алды. Осы түнге нәпсі іздеп келмеп еді. Өмірінде тұңғыш рет жан дүниесі елжірей біреуді жақсы көріп, оттай құшағында бақыттан балбырап жылап жатты. Нұрғали маған ұнап қалдың, еліме алып кетем, әйеліммен ажырасып жүредім. Бала тауып берсең арманым бол. Алғашқы түннен кейін жатақханадағы Мәрзияның оңаша бөлмесінде бірге жатып жүрді. Мәрзия осы жүрісінің дұрыс еместігін білсе де, Нұрғалиға ешбір қарсылық таныта алмады. Әлде жұбаны шеңгесінің жанына жалау болар бала тауып ал дегенін орындағысы келгенде болар. Өзін өзі өзі де түсінбейтін бір қорлықтан құтқарғысы келетіндей. Сол қорлықтан жалғыздықтан ана болу арқылы ғана құтылатындай. Білімдерін жетілдірген мектеп басшылары енді қоштасу кешін өткізді. Оны да ұйымдастырып жүрген баяғы староста Нұрғали. Топтағылар осы бір өнерлі, келісті, келбетті, өзі ақкөңіл азаматқа дән риза. Бәрі мақтайды. Жұрт мақтаған жігітті қыз жақтаған. Мәрзия кеш бойы Нұрғалимен ғана билеп, ертең оның кететінін ойлап қимастықтан іші әлем жәлем болып жүрді. Нұрғали болса 40-қа таянғанша бір еркектің құшағын көрмеген кәр қыздың өзінен еш нәрсе сұрамайтынына таңданып, іштей сауабын алғандай сезімде еді. Ең болмаса, осы кеткеннен байланыс үзіле ме? Егер мен екі қабат болып қалсам қайтем? Сен мен іздеп келесің бе? Ажырассаң сен маған үйленесің бе? Деп те сұрамайды ғой. Не болса да ішінде. Үндемей жанында томпайып жүреді де қояды. Қой аузынан шөп алмас момынның өзі. Ол үндемеген сайын жігітті ұят қысатындай. Кейде қарап отырып жаны ашып кетеді. Бұл қыз мектептегі қасқырлардың ортасында қалай оқу ісі бойынша орынбасар болып жүр екені, дәуде болса қағаз толтыруға шебер шығар деп ойлап қояды. Бүгінгі мұғалімнің бір соры қағаз толтыру болды ғой. Шәкірттермен айналысқаннан басқа ауданға, облысқа одан әрі министрлікке есеп беру, ұсыныс жасау, одан қалды күнделік жасау дегендері толып жатыр. Ең жек көретіндері де сол бітпейтін қағаз жұмысы. Өзінің мектебінде осы Мәрзия сияқты ұқыпты, көп сөзі жоқ бір қызды тек қағаз толтыруға отырғызып қойды. Жоғарыға есепті сол береді. Ертесіне өзі айтпақша ауылы жақын Мәрзия Нұрғалиді ұшаққа шығарып салып тұрды. Хат жазып, хабарымды білдірем, сен де хабарлас, мектептегі телефонға қоңырау шалып тұр деп нөмерін берді. Мәрзия да өзінің маржандай жазу мен мектептегі және үйдегі телефон нөмерлерін мекен жайын анықтап жазып жатты. Нұрғали тіркеліп жүгін өткізіп жанына келді де, соңғы рет бетінен сүйіп,
хабар үспе деді. Мәрзия осы жолы батылданып еркекті құшақтай алып, мойнына асылып жылап жібергені. Қанша дегенмен бір айдай құшағында жатып, өзінің адалдығын көрсеткен жан дүниесі таптаза қызды аяп, жүрегі елжіріп кеткен жігіт, жыламашы, жаным. Бәрін реттестірген соң жібекті іздеген төлегендей ақжайықтан сені іздеп келемін деп әзілдеп қайтадан қыздың бетінен сүйіп құшағына қысты. Мәрзияның алғашқы және соңғы ыстық сезімі ұшақпен бірге аспанға көтеріліп бара жатты, қол жетпестей болып. Сол кеткеннен Нұрғали мол кетті. Мектепте жаңа оқу жылы басталды. Мәрзия жаздай оқып, тоқып, жинап келген тәжірибесін әріптестерімен бөлісу үшін қызметіне белсене кірісті. Көңілі алаңдап Нұрғалидан да бір хабар күтулі. Сағынышымен араласып жүрек түпкіріндегі үміті бір жанып бір өшет. Үйден таңертемен шыққаннан қас қарая ғана оралды. Түскі тамағын да оқушылармен бірге асханадан ішеді. Алдынан ақсаңдай басып анасы шығады. Құлыным ау, биыл тегі жұмысын көбейіп кетті ғой. Қойсайшы осы зауш дегеніңді. Бұрынғы тыныш қана сабақ беріп жүргенің жақсы емес па деп күн сайын есік алдынан қақсап қарсы алатын әдет жамады. Тұрар жеңешесінің әзірлеген кешкасын кейде жейді, кейде ауыз тиюге мұршасы келмей төсекке мұрттай ұшады. Соңғы кездері тамаққа тәбеті де жоқ. Асханаға кірсе болды, иісінен жүрегі көтеріледі. Кейде бас айналатын болып жүр. Бойындағы бұл өзгерісті ол жұмысының көптігінен шаршағаннан организмі әлсіреген деп түсінетін. Есі шығып жүріп етеккірінің кезегін де ұмытып кетті. Уақытынан жаңылып соңғы келген күнін еске түсіре алмады. Уақытылы тамақтанбай асқазаныңды бүлдірдің. Енді мынау жөндеп ас қорталмай жүргенің деп анасы әуеніне қайта басады. Күнімжан екеуі ауданға жиналысқа кетіп бара жатқанда көлік ішінде жүрегі көтеріліп мазасы қашты. Екі рет жол жөнекей тоқтатып сыртқа шықты. Не болды, кеше жақпас ас іштің бе деп сұрады әріптесі. Білмеймін ғой, күндегі жеп жүрген тамағым. Бұрын көлікте жүрегің айнымайтын ба еді? Ондайым жоқ еді деп күмілжіді. Екі мұғалім түсте жиылыс өткен ғимараттың маңайындағы асханаға тамақтануға барды. Кіреберістен қолдарын шайып, залдың ортасына қарай жайғасты. Ас мәзірін қарап тапсырыстарын берді. Жиылыста талқыланған мәселе жайында пікір алмасып отырғанда даяшы пәтносын толтырып тапсырыстарын алып келді. Әр қайсысының алдына қойып, астарыңыз дәмді болсын деді де бұрылып кетті. Сол аралықта тағамның буы мен иісі мұрнына барғаннан Мәрзияның жүрегі көтерілсін. Күнімжанға айтып үлгермей атып тұрып манағы қол шайған жаққа қарай жүгірді. Қайта келіп отырғанымен асқа тәбеті болмады. Түрі бозарып тек кеседегі шайды ұрттап қана отыра берді. Саған не болды, бір жерің ауыра ма, өзің жүдеп кетіпсің ғой деді бұрыннан сыралғы келіншек. Екеуі институтты қатар бітіріп келіп қызметке кіріскен болатын. Сол алғашқы күннен сыйласып достасып кеткен. Қайдан есіне сап еткенін Мәрзияның басына осымен екі қабат емеспін бе? Деген ой келді. Қанша дегенмен Нұрғалимен ала жаздай ән салып, бір ай бойы төсектес болды емес пе? Күнім сенен бір нәрсе сұрасам ешкімге айтпайсың ба деді қыз кезіндегідей қысылып. Сұра, сеніп айтсаң неге айтам біреуге деді құрбысы. Мәрзия енді сөзді неден бастарын білмеді. Бірден қалай мен екі қабат сияқтымын дейсін, еш жоқ, түс жоқ байқұстың еркекпен жұмысы жоқ. Осы қалғаны қалған ғой деп аяп жүрген әріптесіне. Күнімжан бүгінде үш баланың анасы, бес биенің сабасындай дейтін келіншек болған. Тамақты қарбыта жеп, шаймен итеріп қойып соғып отыр. Мәрзия біраз қипақтады да, не болса да шынымды бір адамға айтайын деген шешімге бел байлады. Биыл жазда мені Алматыға оқуға жіберіп едіңдер ғой деп басталған әңгімесі өзінің мінезіндей тұп-тұйық, қысқа да нұсқа болып шықты. Аяғы жаңа ғана ойына келгенмен екі қабат емес па екем дегенге келіп тірелді. Астың рахатымен отырғандай болған Күнімжанның көңілін құрбысының мына сыра астан кестен етті. Сонда да үндемей соңына дейін тыңдады. Мәрзия ішіндегісін ақтарып болып, үнсіз қалғанда, еркекпен бір ай жатпақ түгілі бір рет бірге болғаннан да бала бітіп қалады. Тіпті зорлап кеткендерден де бала көтеріп қояды деді. Сондай болып қалсам елге не бетімді айтам, не істеймін деді сорлаған қыз. Қайтесің, туасың да. Сен жас емессің, адасып қалды, алданып қалды, зорланып қалды дейтіндей. Жеңіл жүрісті емес екенің белгілі.
Жасыңда келіп қарқтың төбесі көрініп тұр. Сүнгендер өзің үшін туды дер. Табалағандардың қайсы бірінің аузын жабасың. Мәрзе айтарын айтып салып бірдеңе бүлдірген баладай тым-тырыс отыр. Апам мен ағаларыма не деймін? Апам сорлы өлетін шығар елдің сөзінен деді көзі боталап. Қой енді көп сөзді қоялықта келіп қалған екенбіз аудандық емханаға баралық. Әйелдер дәрігерін тауып алып қарал. Алдымен жағдайды нақтылап алалық жүр деп дастархан батасын жасағандай бетін сипап орнынан көтерілді. Мәрзия үнсіз ілесті. Күнімжанның емханада таныс жеңгесі бар екен, құлағына тиісімен ештеңе сұрамайық дедектетіп гинеколог деген жазуы бар есікке алып келді. Мәрзия жылына бір рет тексеруден өткенде осы есікке келетін. Оның әлі ерке көрмедім дегенін түсініп, креслоға шығармай қарап жібере салатын, қағазына қол қойып беріп. Бұл жолы темір креслоға аяғын асып қойып ұзақ қарады. Әлдебір анализ алып құрсағын ары-бері басып мұжып көрді. Соңғы итеккіріңіз қашан болды деп сұрады. Шілденің соңында. Аны қай күндері? Есімнен шығып қалыпты. Өзіңіз сауатты адамсыз, әрі жас қызда емессіз, белгілеп жүрмейсіз бе деп дәрігер сөгіп те алды. Мәрзия қып-қызыл болып ұялып, іш киімін киіп жатты. Қағазға әлденелерді түсірген әйелдер дәрігері 8-9 аптадай енді өзіге барыңыз деп қолына бақтама жазып берді. Көңілі күдікке болып, өзі жолдан шаршаған Мәрзия үйіне түн қараңғысында оралды. Әдеттегідей анасы алдынан сөйле шықты. Ойпырмай, амансыңдар ма? Тіпті кешіктіңдер ғой деп ішке қарай еріп келеді. Өңі сынық, қабағы түсіңкі қызының сыры өзіне белгілі, үндемейді. Тағы бір деңелер сұрауға батпат. Сол күннен бастап Мәрзияға уайым түсті. Ойына осылды деген осы. Енді қайттым, апама не деп айтам тағы басқа. Көп ұзамай сол үндемеген күйі Алматыға тартып кетті. Ішіндегі дерттің бәрін-бәрін жұбаныш жеңешесіне ақтармақ. Мұны жер бетінде бір жан түсінсе, сол түсінер, бір жан табаламай шешімін айтса, сол айтады. Анасына да, аға жеңгілеріне де сол жеткізер жұқалап. Өзі қарабет боп қалғанын қай бетімен айтар. Жазда келіп кетіп жүргенінде көңілімнің бұзылып жүргенін сезгем. Бірақ 20-дағы жас қыз емес, жанына жалау болар бірдеңе туса туып алар деп едім. Енді ана перзентсіз жүрген пақырға хабар бер, мүмкін саған қосылар деді, ақылшысы қайынсыңысының сырын тыңдап бол. Мәрзия Нұрғалидің тастап кеткен телефон номеріне хабарласып еді, арғы жағындағы әйел адам. Нұрғали Әзірбайұлы біздің мектептен ауысып кеткен деп жауап берді. Өзі есеңгіреп жүрген қыз, қайда ауысты? Сол жақтағы телефонын бере аласыз ба? Деп сұрап талмады. Әне, еркектер сөйтеді, қоштасқалы 2 айдан бері бір хабарласпады дегеніңнен шошып едім. Өтірік мен білсем, баласы жоғы да, ажырасатыны да деп жұбаныш біраз бұрқырап алды. Сабасына түскенде барып, жарайды, қайтеміз енді, жылай берме. Апама, ағаларыңа мен түсіндірермін. Ауылға қайта жұмысыңды жалғастыра бер, декретке шыққанша деп кеңес айтып шығарып салды жолға. Мәрзия үйге келген соң анасы мен аға жеңгесіне, әріптестеріне сыр бермеуге тырысты. Бала күннен етжеңді, өзімен өзі тұйық жүретін қызға ешкім күдіктеніп қарамады. Күнімжанда күнде кездесіп жүрсе де ештеңе сұрап мазасын алмады. Тек өзі күнде киіп жүрген көйлектерінің тарыла бастағанын, жүрісінің ауырлап, жатқысы келе беретінін байқады. Тәбеті қайтадан ашылып, енді ананы мынаны жегісі келетінді шығарды. Жұбаныш жеңгесімен қанат ағасы келгенде Мәрзия ұяттан кіріп кетер тесік таппады. Үйге бір кіріп, бір шығып әсіресе ағасына қарауға жүзі шыдамады. Қанша қашса да Жұбаныш апасы мен Тұрар жеңгесін өзіне қосып оңаша бөлмеге апарып мәселені жайып салды. Апасы келіні қинала отырып кішкентайдың аяғы ауыр болып қалыпты дегенді айтқаннан ойбайға басты. Ойбай, қарабет болдығау. Ойбай, жетесіз қарай. Жүріп-жүріп сені албасты бастыма. Осының оң жақта отырып қалғанынан шошып едім ғой. Сонда да ең болмаса қатыны өлген шалға шықса да жөнін табар деп ойлаушы едім ғой. Мұндай күллі жұртқа абыройын шашып, ағаларын жерге қаратар демеп едім деп күйіп пісіп, қан қысымы көтеріліп кетті. Бесеуің жүріп арттарыңнан ерген бір түйір қызға бай тауып бере алмадыңдар ау. Өздерің менің бір-бір ұлымды құшақтап жатып. Басып берсеңдер де біреуге беріп жібермедіңдер ме, ойбай. Ағаларына не бетімізді айтамыз, ойбай деп үйді күңірентіп барып бір тоқтады кейуана. Келіндерде үн жоқ. Мәрзия тірі өліп болып отыр, өңнен өң жоқ.
Әй, қа, әкесі кім ол көк түймектің? Жұбаныш, сен бар пәлені білесің, екеуіңнің ымжымың бір. Тап әлгі еркекті ағаларының қолынан өлмесін десең. Апа, ол жігіт өте алыста екен. Сонау ақжайықтың бойынан. Оның үстіне отбасы бар көрінеді. Тоқалы етсе де алсын. Кіммен қарайса, сонымен ағарсын, ал басты. Онымен хабарласа алмай жатырмыз. Ендіше тұқымын құрт, қашып жүрген пәленің. Алдыртып тастасын. Елдің бетіне қалай қараймыз. Ана бес арыстанымның жүзіне салық болатын болдым ау, бетпақ деп дауысы барылдаған кемпір тағы қан қысыма көтеріліп барып тында. Тұрар енесінің сырын біледі, дереу қан қысымын өлшеп дәрісін ішкізіп жүгіріп жүр. Мәрзияда әдеттегіден ары, тіл жоқ, манағы отырған жерінде ашытқан қамырдай болып отырды да, мына масқараға шыдай алмай, жылап өз бөлмесіне тартты. Адуынды айтпала кемпір сонда да, көзің ақсын, көзің аққыр деп қояр емес. Жұбаныш осының бәріне өзі кінәлі сияқты иіні түсіп басы салбырап енесінің алдында әлі отыр. Баланы алдыр. Дегеннен есі шығып, енді енесінің үкіміне қалай қарсы келудің жолын таппай басы ауырып кетті. Жаныңа жылы болар бала тауып ал, ең болмаса деп өзімен өзі жүрген, момын жанның құлағын көтерген өзі екенін біледі. Енді ашумен намысқа шыдамай бейкүнә баланы алдырып тастаса, о бала алдымен өзіне келмей ме? Хайынсың ісінің арғы тағдыры не болмақ? Айтбала бәйбішінің дәрісін ішіп, аптығы басылған сәтін пайдаланып, апатай, қызымыздың жасы 20-да емес қой, алданып қалды, өмірі әлі алда дейтіндей. Енді 2 жылда 40-қа келеді. Оның құдастары келін түсіре бастады. Бүгін ашу үсті баланы алдыртып тастаса, келешегі жолы бір жолада кесіліп қалса қайтеміз деп сипақтады әңгімені қайта жалғады, шешуін білу үшін. Айтқаныңның бәрі дұрыс қой. Бірақ қай жаста тапса да оң жақта отырып тапқан бала сүйекке таңба. Оны қазақ көрдемше дейді. Арс отының алдына соған қатысы барлар елден шеттетілген баяғыда. Ондай балаларда ойнастан туған деген. Ертең өсе келе баланың өзіне де ауыр. Осындай күнәлі іске басқа-басқа мектепте үлгілі мұғалім болып жүрген. Ес ағасы елге тұтқа болған, қасиетті қара шаңырақта өскен барғаны дұрыс. Күйдіріп отыр ғой, бұл қар деп өзегі өртене ақ орды кейуана. Шындығына келгенде үлкен ананың айтып отырғанының бәрі орында. Қазіргі кезде кейбір қыздар білім алуды, біреуге күні түспеу үшін өзі табыс табуды, қызметте дәрежесін өсіруді, аш көздене дүние жинауды мақсат етіп жүргенде жастық шақ зу етіп өте шыға. Жасы орталанып қалғанда өзінің мендігін қанағаттандыру үшін серікке бала тауып алуы арғасын, тұқымға таңба дегенді ойлай бермейтіндер көбейді. Мәрзияның да сол топқа қосылып отырғаны енді әулетке таңба, ертең ол бала өскенде оның да бетіне шіркеу екенін айтпала апа түйсінген сайын іші өртеніп артына шегінер жер қалмағандай, ал енді ағаларына не бетімізді айтамыз. Сенбесеуің жердің жыртығын жамайтындай, мен білмейтін бәлесі, көрмейтін кереметі жоқ, жалмауыз кемпірдей болып жүріп, бір қызға ие бола алмадық. Мына қарабет қалай мектепте шәкірттерінің алдында шермеп жүреді деді. Дауысы келіндерінің бейін тесіп өтердей. Апа, менің төркіндерім арғы бетте ғой, ешкім танымайды, сонда жіберіп босандырып алайық деді Тұрардың әдіс тапқандай. Жетісіпсің. Бұл 18-дегі қыз ба еді, туғызып алып, өзін жіберіп баласын бауырға салып алатын. Бұл сорлы жалғыз қалмайын деп осы баланы тауып алмақшы болып отырған жоқ па? Қайтып білеміз екеуін. Өлмей ажырамас баласынан деді жағдайды енді ғана түсінгендей. Бағанадан осы жайға өзі кінәлі дей, жанын қоярға жер таппай отырған Жұбаныш, жеңеше, апам дұрыс айтады, біз оны баладан ажырата алмаймыз. Енді сол мектепте қалай жүретіні қиын болып тұр ғой деп әдетінше бас бармағын тістеледі. Бірістің шешімін іздегенде сөйтетіні болатын. Қойшы, ішке түскен көк түйне піспей қояр деймісің. Ұлдарыма қалай айтармын деп келінін тыйып тастады енесі. Заманында 5 ұл тапқан бәйбіше болып, шалының қара орманында шалқып отыр емес пе? Ағайынның қандай мәселесі болса да, осы шаңыраққа келіп ақылдаспай біткен емес. Сол 5 ұлдың арқасында ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс. Қайда барса, төр айтбаланыкі. Қайда барса, құрмет қара кемпірге. Абыройының айрандай төгілгені осы жолы шығар. Енді елдің бетіне қай бетімен қарайды, ағайынның алдына қалай шығады? Осыны ойлағанда жаны шықынып кетеді. Бабаларымыз жаным, арымның садағасы деп осындай қиналғанда айтқан шығар.
Мына масқараға ел құлақтанғанша мен өле қалсам ғой деп жастыққа құлай кетті отырған жерінде. Екі келіннің бірі суға, екіншісі танометрге жүгірді. Ойбай, салдақай! Деп кемпір әлі де қояр емес. Не болып жатқанын көзімен көрмесе де мәрзия көңілімен сезіп іші алай түлей. Үлкен бөлмеге келіп апасынан кешірім сұрайын десе, ары жібермейді. Әрі сәрі болып отырғанда Жұбаныш кірді бөлмесіне. Қызау, апам сұмдық ауырып қан қысымы көтеріліп жатыр деп. Не істейін, жанына барайын ба деді есі шыққан қыз. Ойбай көзіне көрінбе. Сені көрсе жағдай ушығып кетер. Одан да енді не істейтінімізді екеулеп ақылдасайық деп маңдай терін сылып тастап жанына жайғасты. Еркетай жеңгесінің де есі кеткені көрініп тұр. Сені ертең ала кетейін, босанғанша бізде бол деді. Мәрзия, жоқ, бізде 90 аяқталып келе жатыр. Бәрін тастап қашпаймын ғой деп міңгірледі. Енді не істейсің, осында жүре бермекшімісің деген жеңгесінің үнінде таңданыс бар. Көмейінде ішің шермейді деген сөз қалды. Көз қиығын қайынсыңысының қарадақтана бастаған жүзіне салды. Бүгін кетіп қалсам, ертең жұмыссыз қалам ғой, содан соң бізді кім асырайды деді Мәрзия көпше түрде сөйлеп. Оның да дұрыс. Өзіңе ыңғайсыз болмаса, осынан декретке шық. Бірақ апамның көңілі қалай болар екен деп күмілжіді жеңгесі, ағайын арасында генерал атанған есінесін есіне алып. Қайтем енді? Басқа түскенін көрермін. Осында болам ғой деп дауысы дірілдеп жылап қалды. Жеңгесі де аяныштан жанына келіп құшақтап бетінен сүйді, жасын сүртіп. Қайран ғана орталарында еркелеп жүрген кішкентайы ендігі мүсәпір болып отырғанына іші ашыды. Мықты бол. Мектепте әртестерің де сөз ілестіреді, намысыңа тиеді. Шыда. Үйде апам да сөйлей беруі мүмкін. Ағаларың да қырын қарауы мүмкін. Төзімді бол. Қиындықсыз ештеңе жоқ. Сенің ендігі өмірің осы балаға байланысты деп біраз сабырға шақырды. Ордан шағасы ләммим демей, қалай келсе солай таңертең әйелін ертіп жолға шықты. Қанат көкесі сол күннен бастап үй ішінде кездеспеуге, қарындасының көзіне қарамауға тырысып жүрді. Қай кезде жұмысқа кетіп, қай кезде келіп тамақтанатыны белгісіз. Сапарға кеткен адам сияқты. Мәрзия да үйдегілерге көрінбеуге тырысады, ерте кетіп кеш келеді. Есіктен ене, бөлмесіне тығылады. Анасы өзінің қарсылығын үндемей, көрсе де көрмегенсіп білдіруде. Тұрар жеңешесі ғана кішкентай, ананы жейсің бе, мынаны жейсің бе? Ұйықтап алсаңшы деп қамқор болып жүргені. Бір күні апасы шыдамаса керек, әй, Мәрзия 9 ай, 9 күн көтеріп, түнгі ұйқымды 4 бөліп өсірген анаң едім ғой, ең болмаса, маған шыныңды ақташы, шырағым деді оңашада. Қандай шындықты айтам деді қызы. Ана ішіндегі түйнектің әкесі кім? Осы ауылда болсайтшы, байлатсам да саған қостырам. Әлде балалы шағалы ма? Апа, мені кешіріңіздерші деп жылап жіберді бейбақ қыз. Жалғыз қызының мынандай мүшкіл халге түсіп қалғаны анасының жүрегін езіп жіберді. Шыдай алмай қызын бас салып, жас жуған жүзінен сүйе бастады. Тек айт деп қоймайды сонда да. Апа, ол кісі бұл жақтың адамы емес, өте алыстан. Әйелі бар, баласы жоқ екен 20 жылдан бері. Хабарласайық та ол сормаңдайға. Қуансын қайда болса да бар, соңынан мынандай қарабет болғанша. Тура той жасап ұзатам дейді шеше байқұс, мына масқарадан құтыла қалатындай. Хабарласқанмын жұмыс орнына. Басқа жаққа көшіп кетіпті. Өзі бізді іздеметті деді ішкі өкпесін ақтарып. Дәу көкең айтамын, осы елде болса тауып алады дейді шарасыз ана ұлын пана тұтып. Апа, керегі жоқ. Мен оны зорлап балама әке ете алмаймын. Бұл бала өзімдікі болады. Егер сіздерге ыңғайсыздық туғызсам, елдің кетейін деді өмірінде бірінші рет өз тағдырына шешім айтып. Перзентінің елдің кетейін дегеннен есін жиғандай болған ана, қой, елдің кеткені несі деді шошып. Ешкім танымайтын бір жерге барып босанып баламды өсірейін. Әкесін сұрағандарға ажырасып кеткендермін. Қой енді. Басқа түссе баспақшыл деген. Жасым ұлғайып қалды. Жанына сергет. Бәрібір енді байға тегін келмейді екен. Осы баланы өсір қайтеміз енді деді тағдырға мойынсынғандай халде. Өзі қыз болса болар еді. Еркек баланың өсе келе тегін, руын сұрайды қазақ. Әр қыз деген жан ашыр ғой, ал еркектің қатыны қандай болады соған байланысты.
Сені шешең жолдан тауыпты деп бақпаймын деп жүреме деп баланың болашағына сапа шегіп кетті. Мәрзия үндемей, құдды тілін жұтып қойғандай отыр. Айтарын айтып болған шешесі шығып кетті. Мәрзия кабинетінде күнделік толтырып отыр еді, күнім жаңғырды. Мәкөш, бір сөз бар еді деді еркелетіп. Кел, кел деп басын қағаздан көтеріп, назарын аударды тыңдап отырмын дегендей. Күнімжан дәл жандағы орындыққа келіп жайғасып, қол сөмкесін алдындағы үстелге қойды. Алдымен басынан тастамайтын көк орамалын түзетіп алды. Бір қызығы сол орамалы басына тоқтамайды, қашан көрсең түзетіп жүрген. Жағдайыңды бастық айттың ба? Деді сыбырлағандай болып. Жоға деп Мәрзия бірден кесіп тастады. Тіпті соны бастыққа айту керек ендігі ойына да келмеген. Тек ішінен тынып, өзімен өзі тұйықталып, тапсырмаларын ыждахатпен орындап жүре беретін. Соны құрбысы байқаған ғой. Бірдеңе етіп бастық қайт. Ол хабардар болғаны дұрыс. Ертең орнына аяқ астынан кімді қояды? Мәрзия енді тығырыққа тірелгендей болды. Шегінерге жол жоқ болғандықтан жарайды деді. Оның сол кездегі түрмен іріп шыққан үнінен адам аяйтындай. Ертеңіне Ханбибі Шонаевнаның алдында отырды бетімен жер басып. Жағдайды естіген директордың алғашында үні шықпай қалды. Мәрзия көзімен жер шығуды. Біраз үнсіздіктен соң директор, иә, Мәрзия сейтен қызы бұл қиын болды. Енді сен арқылы мектеп ауылдағы тілді әйелдердің ермегіне айналатын болды. Сен қатардағы мұғалім емес, директордың тәрбие ісі бойынша орынбасарсың. Ана жоғарғы сыныптағы бой жетіп келе жатқандарға не үйретіп жатырсыңдар, десе не айтамыз, балық басынан шіріп жатып деп бір тоқталды. Оның әрбір сөзі Мәрзияның жүрегіне инедей қадалуда. Басын төмен салбыратып отырғаннан көз жасы жерге тамды. Соны байқаған бастығы, жылаған мен абырой жабылмайды. Ертерек ойлану керек еді. Жас емессің. Тым болмағанда басқа жаққа ауысып кету керек еді деп өз атына келетін сөзді де еске алып отыр. Енді амал жоқ, сені мектептен қуып жібере алмаймын. Ертең педсовет шақырып орынбасарлыққа басқа біреуді сайлаймыз. Сен демалысыңа шыққанша сағат аларсың деп шешімін айтты. Ханбибі Шонаевнаның айтқаны айдай келді. Педсовет өтісімен ақ тәрбие зауыш неге орнын босатты. Деген жұмбақтың шешуін іздей бастады тілі ұзын әйелдер. Кім өз еркімен кетеді, жазда ғана оқып келді деп қазбалай жөнелді. Мұнда бір гәп бар. Деп себебіне іздеу салды. Өзі бала күннен доп-домалақ, мінезі салмақты Мәрзияны басында ешкім жолдан бала табады деп ойламаса керек. Күндердің күнде өзінен тілі жүйрік, әр нәрсені білуге әсіре әуесқой жанғаным жұмбақты шешті ау. Жай шешпеді, жұрттың көзінше Мәрзияны түйрей шешті. Бәсе, тәрбие ісін жүргізуге тәртібі, дұрыс адам ие болуы керек қой. Әйтпесе балаларға өзіміз жолымыздан адасып жүрсек не үйретеміз деп едім ау деп қолындағы сынып журналын тарс еткізіп столға тастады. Мұғалімдер бөлмесінде отырғандар түгел елең етісті. Қағаздарын қоя салып құлақтарын жанғанымға тікті. Оның нені бықсытып келе жатқанын Мәрзия сезді де не отыра берерін, не шығып кетерін білмей қиналды. Жанғаным өсегінің басты кейіпкері отыр ау, әртесім ғой деп аяқ тартпады да, бүгін біз естідік. Ертең ата-аналар естиді. Мектепте тәртіп басшыларынан бастап бұзылған дегенді естіп ауданнан комиссия шығады деп желдіртіп барады. Біреу сөзіме қосыла ма дегендей еліріп жан жағына қарап қояды сіріңке қара келіншек. Мәрзия тағы біреу бірдеңе дей ма деп қорқып отыр. Үстел астынан тізесі дірілдеп бір кезде терезе алдындағы үстелде отырған Мақсұдаға. Әй, жанғаным, не айтып отырғаныңды ұқпадым. Біздің мектепке комиссия шығаратындай не болып қалды деді таңырқап. Неге білмей қаласыңдар? Не үшін аяқ астынан тәрбие зауыш ауысты дейсіңдер деп екіленіп келе жатыр еді естігенін жайып салмаққа, Шуақ апай орнынан тұрып, қойыңдар енді. Үндемегенге үдетіп барасыңдар ғой деді. Жалғасы ертең шығады. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Осы плейлисте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар.
осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.